Ассалаумағалейкум, қадірменді көрермендер, ТДК 42 телеарнасының тікелей эфирінде кешкі жаңалықтар. Жаңалық тізгіншілері Ершат Жаскелеңұлы және де Эльмира Амангелдіқызы. Алдымен басты тақырыптарға кезек берейік. Көктем шуағы Ақорданы нұрландырды. Бүгін елбасымыз қоғамдағы бірқатар белсенді ел сүйсінген нәзік жандыларды қабылдап мерекелерімен құттықтады. Елімізді аралап жүрген мәңгілік ел пойызы бүгін аймағымызға келді. Делегаттар бірқатар нысандарда кездесулер өткізді. Отандық туризмді дамыту мәселесі Орал қаласында өткен кәсіпкерлер қауымдастығының төрағасы Талғат Досқиновпен кездесуде сөз болды. Келер көктемнен қауіп бар ма? Бола қалса төтеншеліктердің дайындығы қандай? Төтеншеліктер дайындығын пысықтаған көктем 2016 оқу жаттығу жұмыстары басталды. Ақордада көктем шуағы атты дәстүрлі кездесу болып өтті. Көктем мезгілімен қатарласып келетін 8 наурыз халықаралық әйелдер күнін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев ешқашан назардан тыс қалдырған емес. Биылда бұл кездесу орын алды. Ақордаға келген әйелдер қауымы президент жылы шырайлылықпен қарсы алып, әзірінде кеңесін мақтауында айтты. Бұл жолы мемлекет басшысының жоғары құттықтауына ие болғандар ішінде көпбалалы аналар, бизнес өкілдері, әскерилер, ғалымдар, дәрігерлер, педагогтар, мәдениет пен спорт қайраткерлері және де журналистер бар. Ақордада өткен мерекелік кездесуден толығырақ Әселім Әбілдинова баяндайды. Ақорданың іші бүгін гүлге оранды. Ғимаратқа кірген бетте жұпары иіс аңқыған қызғалдақтар, жоғары кездесуге әбден сыланып сипанып келген қыз келіншектердің көркі көздің жауын алады. Астанада әлі де қыстың ызғары кете қоймаса да, бұл жерде көктемнің шуағы сезіліп ақ тұрды. Бұл көктем шуағы атты дәстүрлі кездесу. Биылғы жылы елбасының назарында болғандар ішінде көпбалалы аналар, бизнес өкілдері, әскерилер, ғалымдар, дәрігерлер, педагогтар, депутаттар, шенеуніктер, мәдениет пен спорт қызметкерлері, журналистер де бар. Мерекелік кездесуде қатып қалған жиналыс емес, жайма шуағы еркін әңгіме әзіл айтылып жатты. Ерлермен бірдей жұмыстың ауыр жеңіліне қарамай еңбек етіп жүрген қазақ қызы, зымыранды артиллериялық кеме әскери бөлімінің радио байланышшысы Жанар Абыраеваның жігерлігіне елбасы аса назар аударды. Она первая единственная в этом плане служащая наших прикаспийских военных кораблях, победитель республиканских соревнований среди силовых структур по армстреллингу. Ты знаешь, что такое? Руками. Я хочу попробовать с тобой. Ел демографиясының дамуына үлес қосып жатқан батыр аналардың ерлігіне де көңіл бөлінді. Президенттің айтуынша, 25 жылда 7 миллиондай кішкентай қазақстандықтар дүниеге келді. Елімізде әрбір сағат сайын 45 немесе жылына 400 мың бала туады. Осы орайда Нұрсұлтан Назарбаев көпбалалы ана Алтынай Тоқпановаға алтын алқа тақты. Сонау Тараз қаласынан Астанаға айтулы кездесуге арнайы келген батыр ананың қуанышында шек жоқ. Ұмытылмас әсер болды. Елбасын көру, ол әр адамның арманы шығар. Мынау мерекеге орай жасаған мына құрметі өте күшті болды. Мен барша қазақстандық әйелдер қауымына, қыздарға осы мерекелермен құттықтаймын. Бәріне денсаулық, ұзақ өмір, еңбекке табыс тілеймін. Бақытты болсын бәрі. Ауыр атлеттен әлем чемпионы, екі дүркін күміс иегері 23 жасар Жазира Әбдірахманова нәзік жанды болса да күші тасыған батыр қыз. Елбасы Жазираның осы ерлігіне риза болды. Менің салмағым 69 келі. Көтеріп келе жатсың ғой елдерінен бірдей. Чемпион болғанда қанша көтердің? Салмақты. Максимально 120-152. Тренировкада. Екеу үшеуімізді бірақ көтереді ғой. Айта кету керек, бұл кездесу кейбір ханымдар үшін үлкен тосынсый болды десе де болады. Экономикалық интеграция министрі Жанар Айтжанованың дүниежүзілік сауда ұйымына кіру жолындағы қызметіне риза болған президент министр ханымға жаңа лауазым дайындап отырғанын айтып қалды. Айтжанова жақын уақытта елші болуы мүмкін. Поскольку ты уже в Женеве привыкла, и штаб-квартира ВТО находится там, я решил тебя назначить послом Казахстана в Швейцарии. Немножко поработаешь, потом посмотрим. Молодец, хорошую работу Рахмет, провела ради нашей страны. Ақордада өткен көктем мерекесінде қазақтың маңдайына біткен аты өшпес Нұрғиса Тілендиеваның жалғыз тұяғы Динара Тілендиева да қадірлі қонақ есебінде болды. 31 жастағы Динара бүгінде әкесінің жолын қуып, отырар сазы оркестрінің бас дирижері болып еңбек етуде. Нұрсұлтан Назарбаев Нұрғиса Тілендиевпен кездесуін еске алды.
Мен әкеңменен өте жақын болып едім кезінде. Қазақта әкең өлсе де әкеңді көрген өлмесін деген сөз бар. Ол ұлы адам болған. Москваға халық артисі атағын алғанда мен бірге барғам. Бірге болғанбыз, үйде де болғанбыз, сыртта да болғанбыз. Жатқан жері торқа болсын, бірақ жұмысының барлығын сен жалғап келе жатсың. Өлеңі де, өнері де, өзі де, дүниеде бар деп санауға болатын сен болғанда. Биылғы жылғы Көктем Шуағының құрметті мейманы болу мәртебесіне ие болған 25 қыз келіншек бұл кездесуден алған әсеріне де сыйлығына да дән риза. Елбасының атынан көктем символы болып табылатын құшақ-құшақ қызғалдақтар мен күмістен құйылған әшекейлер сыйға тарту етілді. Нәзік жандардың көңілін таба білген мемлекет басшысы әзілге де жол беріп, әйел қауымның көңілін бір көтеріп тастады. Говорят, жизнь каждая женщина произносит 20 тысяч слов в сутки. Говорят, что мужчины придумали поцелуй, чтобы заставить ее помолчать. Асель Мабильдинова, Ғайнзат Оспанов, ТТК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Бүгін Орал қаласына мәңгілік ел пойызы келіп жетті. Бізге дейін 7 облыста болып, халықпен жүздескен министрлік өкілдері мен жоғары дәрежелі мамандарды Батыс Қазақстан облысы жұртшылығы темір жол бекетінде салтанатпен жылы қарсы алды. Акция аясында пойыз 19 аялдамаға тоқтап, қонақтар көпшілікке түрлі салалары бойынша кеңестер мен көмектерін көрсетіпті. Шерудің біраз күндік жол шегіп, елімізді қаралаудағы мақсатын толығырақ тілші сюжетінен көрсек. Мәңгілік ел тұрақты даму кепілі. Осындай атаумен достық үйінде үкіметтік емес ұйымдар мен мәңгілік ел делегаттары бас қосқан кеңейтілген кеңес отырысы өтті. Ашық мемлекетті құру үшін мемлекеттік органдар мен қоғамдық бірлестіктердің ынтымақтасы жайлы әңгіме құрдық. 30 қатысқандардың бәрі өздерінің ой пікірлерін білдіріп бізге жаңағы ұсыныстарын айтып жатты. Пойызда 100-ден астам адам әр қала мен облыс халқымен жүздесіп, кеңестерімен түрлі көмектерін көрсетіп келген екен. Делегат құрамы қаржы, білім, әлеуметтік сала, денсаулық сақтау және өзге де министрлік өкілдерінен құралған. Аялдама жасаған станцияларда, қалаларда жоғары дәрежелі дәрігерлер мен 30-дан астам дәрігерлеріміз бар. Тегін медициналық консультация ретінде көмек көрсетіліп келе жатыр. Үлкен концерттік бағдарлама болып жатыр. Жалпы былтырғана Қазақстан халқы ассамблеямыздың 20 жылдығына мен Қазақстанның пойызы өз жұмысын атқарып еді. Сол пойыздың жұмысының нәтижесі бойынша көптеген жақсы алғыстар халықтан жаңағы Шалғайда жатқан елді мекендерден келіп отыр. Сондықтан мынау бүгінгі біздің мәңгілік ел пойызымыз сол акцияның жалғасы ретінде. Мәңгілік ел пойызының мүшелерінің арасында дәрігерлер де бар. Олар дәрігерлік кеңес беру мақсатында 5-ші емханада қызмет көрсетіп, 140 емделушіні қабылдады. Енді келіп отырған біздің специалистердің дәрежелері өте биік. Елге танымалы, біздің өзіміздің университеттің специалистерімен бірге қабылдау жүргізіп, біздің осы емшарамыздың сұрақтарына жауап беріп отыр. Республиканың үздік медициналық ұйымдары мен институттарының мамандарынан көмек алу жергілікті тұрғындар үшін таптырмас мүмкіндік болғаны анық. Если консультирую пациентку, емделушілерге инсульт орталығы мамандары мен кардиологтар кеңес беріп жатыр. Денсаулықтары шынымен сыр бергендері болса, Алматы қаласындағы орталыққа жібереміз. Ол жерде профессор Қайрат Абдулбаев қарайтын болады. Біздер Қазақстанның түкпір-түкпірін аралап, емделушілерге көмегімізді аяған емеспіз. Пойыз 15 ақпанда Астана қаласынан шыққан, республика бойынша 33 аялдамаға тоқтап, халықпен жүздесуді мақсат тұтыпты. Ал 18 наурызда Алматы қаласында мәңгілік ел пойызының сапары мәресіне жетуі тиіс. Эльмира Рахмешова, Айбулат Жағыпар, Александр Гравриев, ТДК Қырғайқа телеарнасы. Ақ жол партиясының атынан қалалық мәслихатқа депутаттыққа ұсынылып жатқан Әлібек Ажмағамбетов сайлаушылармен кездесті. Номер 13-ші сайлау округі бойынша қалалық мәслихатқа ұсынылып жатқан үміткер өз бағдарламасымен сайлаушыларды таныстырды. Кездесу барысында тұрғындар өздерін мазалаған сұрақтарын қойып, тиісті жауаптарын да алды. Толығырақ тілші бейнематериалында. Әжмағанбет Әлібек Әлімжанұлы номер 13-ші сайлау округі бойынша қалалық мәслихат депутаттығына үміткер. Бұл үміткерді ұсынып отырған Ақ жол партиясы. Әлібек Әлімжанұлына сайлау алды бағдарламасында жолдардың сапасы, пәтер иелері кооперативінің қызмет көрсету деңгейі, азық-түлік бағасының қымбаттауы секілді қиындықтарды шешу жолында жұмыстанатыны айтылған. Решение вопроса о трудоустройстве
Тұрғын үйлерді абаттандыру жұмыстары, жұмыссыздық мәселесі туралы жұмыстанатын боламыз. Одан өзге мүмкіндігі шектеулі жандардың, ардагерлердің, зейнеткерлердің мәселесі мен жастардың мәселесі де толық қаралады. Одан өзге халықтар мен ұлттардың татулығы мен діндердің тұрақтылығы жөнінде де жұмыстанатын боламыз. Нөмір 13-ші сайлау округі өзіндік ерекшелігі бар жердің бірі. Бұл округті таңдап алғандағы мақсат та бөлек. Бұл жерде қарапайым халықтың, қарапайым еңбек адамының үлес салмағы басым, дейді Ақжол партиясының батыс қазақстан облыстық филиалының өкілі. Сайлаудың алдында біздің облыстық штаб және біздің үміткеріміз қалалық мәслихатқа Ажмағамбет Әлібек Әлімжанұлы халықпен кездесуін өткіздік. Бұл округта үлкен заводтар жұмыс істейді, соның жұмысшылары да келді. Қатысу өте жақсы өтті деп санаймыз. Неге десең, біз енді өзіміздің партияның бағдарламасы бойынша таныстырдық бағдарламамызбен, біздің үміткеріміз де өзінің бағдарламасымен таныстырды. Бұл жерде сайлаушыларға Ақжол партиясының сайлауалды бағдарламасы да таныстырылды. Азат Перуашев бастаған партияның сайлауалды бағдарламасында мынадай мәселелер қарастырылған: бизнесті қорғау, экономиканы қолдау, білім ұрпақ тәрбиесіне атсалысу, жұмыссыздықпен күрес, тұрғын үй құрылысын дамыту, биліктің ашықтығын қамтамасыз ету, халықтың қауіпсіздігі. Осы межені көздеп отырған ақжолдықтар алда бір жұмыстар күтіп тұр, дейді. Қазақстан кәсіпкерлері қауымдастығының төрағасы Талғат Доскенов Орал қаласына келді. Оралға сапарлап келген Талғат Қаскенұлы шағын және орта бизнес өкілдерімен кездесті. 60-қа жуық адам бас қосқан жиында кәсіпкерлерді толғандырған түрлі сұрақтар қойылып, маңызды сауалдарға жауап алынды. Өз тарапынан сөз алған Талғат Доскеев көтерілген мәселелер жауапсыз қалмайды. Кәсіпкерлердің ұлттық палатасында республика деңгейінде көтерілетін болады деп уәде берді. Кәсіпкерлермен кездесуді толығырақ тілші материалдан көрсек. Шағын және орта бизнеспен айналысып жүрген кәсіпкерлер өздерін толғандырған сұрақтарды жауапты қонақтың алдында іркіп қалмады. Кәсіпкерлерді толғандырған сауалдар әртүрлі. Бірі кәсіби мамандардың аздығын айтса, екіншісі әлеуметтік сақтандыру үшін төленетін төлемнің артық екендігін айтып шағымданғандай болды. Одан өзге мал шаруашылығымен айналысып отырған бизнес өкілдері де өз қиындықтарын айтты. Көпшіліктің қызу талқысына түскен сауалдың бірі ішкі туризмнің дамуы. Бізде ішкі туризмді дамытуда кездесетін қиындықтар жетеді. Мысалы, Хан ордасын алып қараңыз. Ол жер туристік кластерға кіреді, бірақ ол жерге ешкім бармайды. Себебі республикалық маңызы болса да, ол жаққа жол жоқ. Екінші, Жайық өзенінің жайы. Туристер келсе де Жайық өзенінің бойында қыдырып, сұлу табиғатты тамашалай алмайды. Себебі суда жүретін көліктер жоқ. Шалқар көліне қатысты да осы проблеманы айтуға болады. Ішкі туризмді дамытып, туристерді тарту қажеттігін елбасының өзі қадап тұрып тапсырғаны әлесте. Тіпті отандық демалыс орындарында демалындар қаржы сыртқа кетпесін деп түсінгенге ұсыныс та жеткізді. Бірақ өзге аймақтық айдам өзіміздің қан ордасына апаратын жолдың сапасы көктем мен күз айтпаған өзінде жаймашуақ жазда да барғандардың қайтып бармастай қалады. Екінші мәселе Шалқар көліне қатысты. Туристерді тарту үшін таптырмас аймақ, бірақ айнадай көлдің сұлулығын тамашалап, самала желде терең тыныс алып жататын жағдай жоқ. Жол да жоқ. Басында көрсетілетін сервистік қызмет те оңып тұрған жоқ. Ішкі туризмді дамыту үшін мемлекеттің қолдауы қажет, деді сөз алған кәсіпкерлер палатасының батыс қазақстан облыстық филиалының директоры Кенес Әпсәттеров. Қазақстан сам по себе уникальная вообще страна. Ақшасы бар адамға жұмыс жасауға мүмкіндік беру керек. Мысалы, Ордаға бару үшін 600 км жүресіз, жол жоқ. 12 сағат жүріп барасыз, адамдар өлердей болады. Осы уақытта қаражат бар. Азаматтарға шағын вертолеттер сатып алып, сенбі жексенбі күні Хан Ордасы мен Оралдың арасында адам тасымалдаумен айналыса алады. Табиғат әсем жерден демалыс орны құрылысын бастады дейік. Адамға жұмыс жасауға мүмкіндік беру керек. Тиіспесін, одан мемлекет ұтпаса ұтылмайды. Жоқ дегенде 3 жыл салықтан босату керек қой, содан кейінде мемлекетке пайда түсе бастайды. Ақша азаматтардың қалтасында емес, бизнеске салыну керек. Я, Орда мен Екіртаға қашан жол салынары белгісіз. Әзірге ішкі туризмді дамыту үшін бұл олқылықтың орнын жою керек. Бұдан өзге жарнамаға да назар аударған жөн. Что касается... Сіздер айтып отырған проблемалармен жақсы таныспыз. Сіздер кәсіпкерлер палатасының сайтына да жазыңыздар. Ішкі туризмді дамытудың көзі алдымен маркетингтік жұмыстар. Хан ордасына, Жайық, көшім суларына қатысты түрлі аңыз әпсаналарды тауып жарыққа шығарыңыздар. Бұдан бөлек осы аймақтың туристік картасын, сайтын жасау керек. Картадан қай жерде демалуға болатыны, қалай жетуге болатыны бәрі көрініп тұрғаны дұрыс. Одан бөлек ақпаратты түрлі тілде тарату қажет. Испанда, Қытайда білсін қандай жер екенін. Мемлекет ішкі туризмді дамытамын дегендерді қолдайды. Мен айтылған мәселенің бәрін жоғарыға жеткіземін. 2 сағатқа жуықтаған жиында қозғалған проблеманың бәрі қатталып қағазға түсірілді. Кейбір қиындықты шешу үшін заңға өзгеріс қажет. Енді біріне қаражат керек. Айтылған қиындықтар рет-ретімен шешіледі, деді Талғат Доскенов.
Жанат Күшкінбай, Махамбет Қансултанов, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Қысқаша жаңалықтарымызға тоқтала кетсек. Жауапты орындар ел тұрғындарына енді ғимараттың қасбетіне қойылған антен құрылғыларын немесе кондиционерлерді алуды ескертеді. Себебі бұл жаңа кодексте әкімшілік құқық бұзушылық болып есептеліп, өтеуіне ірі көлемдегі айыппұл салынады. Бұл туралы шенеуніктер 2015 жылдың 30 қарашасында қабылданған Қазақстан Республикасының ұлттық экономика министрінің бұйрығына сілтеме жасауда. Бұйрық күшіне 2016 жылдың 1 наурызынан бастап еніп отыр. Аталмыш құжаттың бір бөлімінде көпқабатты баспаналар мен тарихи мәдени нысандар сондай ақ сәулет құрылысы болып табылатын ғимараттардың қасбетіне, яғни көпшілікке көрнекті көше жақ қапталдарына салқындатқыш құрылғылар мен спутниктік құрылғыларды орнату туралы көрсетілген. Ақтөбе қаласында 8 жасар оқушыны оқу-жаттығу жұмыстары барысында сыныптастары таптап кеткен. Азаматтық қорғаныс бойынша оқу-жаттығу жұмыстарын өткізу барысында дабыл даусынан қорыққан оқушылар тарбасбалдаққа кептеліп сыртқа шығуға ұмтылған. Қапталып жарақаттанған оқушыны мектептен жедел ауруханаға жеткізген. Аурухана төсегіне ауыр жарақатпен түскен баланы жансақтау бөлімінде 2 күн бойы арпалысқан дәрігерлер аман сақтап қалды. Аталған баладан бөлек тағы 3 оқушының түрлі дәрежеде жарақат алғандығы туралы дерек бар. Оқу-жаттығу жұмыстары мектеп қабырғасында жылда өткізіліп тұрады. Бірақ бұл жолы өткен жылдың аяғында орнатылған дабыл қоңырауы бірде-бір рет қолданылмағандықтан оқушыларды қатты қорқытқан. Айналғанда істің аяғы осыған әкеліп соқтырды. Тексеріс нәтижесінде білім беру бөлімінің басшылығы 3 сынып жетекшісін, мектеп директоры мен оның шаруашылығы бойынша орынбасарын тиісті жазаға тартты. Орал қаласында әлеуметтік нанды саттыққа шығару 15 наурызға дейін ұзартылды. Батыс Қазақстан облыстық ауыл шаруашылығы басқармасы мамандарының мәлімдеуінше, қордағы әлеуметтік нан ұны осы наурыз айының ортасына дейін жетеді. Ал айлық табыстары күнкөріс деңгейінен төмен отбасыларға әлеуметтік көмекке бір айлық есептік көрсеткіш көлемінде қосымша қаржы төленеді. Үстіміздегі жылдың 1 қаңтарынан бастап арнайы әлеуметтік көмек отбасымызда 2911 адамға, яғни 713 отбасына төленіп келеді. Естеріңізге саламыз, өткен жылы билік өкілдері 2016 жылдың 1 қаңтарынан бастап нан бағасын реттеуді тоқтатқан болатын. Заң актілеріне енгізілген өзгерістердің азаматтардың сотта қорғалуы тиіс құқығын бұзып отыр. Халықаралық адам құқығын қорғау және заңдылықты қадағалау бюросы осылай деп мәлімдеді. Биылғы жыл басталғалы құқық қорғаушы осы мәселелермен 3 батыс қазақстандық азаматты жүгіндірген екен. Олардың барлығынан сот шешімін атқаруда ақша талап етілген көрінеді. Толығырақ тілші бейнематериалынан білсек. 2015 жылы заңнамаға біраз өзгерістер енгізілген. Оған сәйкес азаматтық істерге қатысты сот шешімдеріндегі даулы мәселелерді жеке сот орындаушылары атқаруы тиіс екен. Әрине, жеке болғандықтан бұл қызмет тегін болмасы анық. Бұл жерде мемлекет мүлдем араласпай қалған. Сондықтан азамат жеке сот орындаушыларына барып көмек сұрапты, яғни жеке нотариус қызметін тұтынған сияқты. Ол сот орындаушысы қызмет үшін 120 мың теңгенің үстінде қаражат сұраған, ал шарасыз жан оны бір жерден қарызға алып тауып беріпті. Алайда қызмет соңына дейін атқарылмаған. Құқық қорғаушының айтуынша, сот актілерін орындау департаменті жыл басынан бері сот актілерін атқаруға қабылдаудан бас тартып отыр. Ал жеке сот орындаушылары ақшаны алғанымен істі соңына дейін жеткізбей тастап кетеді екен. Сотпен енгізілген шешім атқарылмай, азаматтар босқа шығынға батқан. Просим генерального прокурора дать. Мен бас прокурордан құқықтық баға беруін сұраймын. Конституциялық сот болса, сонда барар едім, алайда ол бізде жоқ. Көрші ресейде осындай сот бар. Оған әр азамат шағымданып, арызын бере алады. Сотта қорғалуы тиіс конституциялық құқықтың орындалу кепілдігін қазір мемлекетке артылмайтындығы қиын болды, дейді қорғаушы. Бұл мәселені шешуге ол құзырлы органдардың назар аударуын өтінуде. Эльмира Рахмешева, Айболат Жағыпбар, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Биылғы көктем қарды күрт ерітумен қауіп төндіріп тұр. Су тасқының алдын алу және бола қалған жағдайда шұғыл қорғану қызметінің дайындығын бүгін қала әкімінің орынбасары ғалым Орынғалиев байқап көрді. Бүгін шаһарымызда дәстүрлі республикалық көктем 2016 командалық штабтық оқу-жаттығу жұмыстары басталған болатын. Сонымен отқа салса жанбайтын, суға салса батпайтын жергілікті төтеншеліктер бола қалған қауіпке қаншалықты тас түйін дайын. Мәселенің мән-жайын толығырақ тілшіміз тарқатсын. Бүгін Петр Атаян атындағы алаңның алдында төтенше жағдайлар кезінде көмекке келетін жедел құтқару жасағының барлық қызметі жиналды. Қала әкімінің орынбасары ғалым Орынғалиев көліктер, техника мен жеке құрамның жабдықталу жағдайын өзі тексеріп шықты. Риски определенные существуют.
Қауіп-қатер мүлдем жоқ деуге келмейді. Сондықтан алдын алу шараларын жүзеге асырып жатырмыз. Бүгінгі күннің өзінде 320 мың куб қар шығарылды. Жұмыстар жалғасуда. Қардан басқа еріген сулар да шығарылуда. Қауіп-қатерді барынша минимумға жеткізуге тырысып жатырмыз. Тексеріс құтқару жасақтарының төтенше жағдайлар кезінде көмек көрсетуге дайын екендерін көрсетті. Биыл желтоқсан мен қаңтар айларында жауын-шашын мөлшері көп түсті. Қазіргі таңда су басу қаупі басым деп есептелетін Сашаған мен Сартау шағын аудандарын су тасқындарынан сақтау үшін су жүргіш жыраларды тазарту жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Мына жерде қазір су кетіргіш каналдарды тазарту жұмыстары жүргізіліп отыр. Бұл жерде деп деген организацияның біздің ұйымның бүкіл техникасы жұмылдырылған, осы ауданға бөлінген. Каналдың ұзындығы 3000 метр. 3000 метр деп атты, тереңдігі ең төменгі жерлері 1 метр, ең терең жерлері 2 метрге дейін қазылған. Ең биіктігі осы 0-дік отметкеден теңіз деңгейінің деңгейі жоғарылғанда 91 метр. Ал бұдан да басқа жұмыстарды төтеншеліктер өзендер мен су қоймаларында да жүзеге асырып жатыр. Сонымен қатар бұл жұмыстардан да бөлек, мына өзендерде су қоймаларында бойын жаңа мұздардан және әртүрлі құлаған ағаштардан тазарту жұмыстары жүріп жатыр. Олар өзіміздің мына департаменттің күшімен жүріп жатыр. Қар биылдыққа қалың түскенімен, бірақ мына жердің тоңы деген бұрынғы уақыттар қарағанда төмендеу. Бұрын мысалы 2011 жылы жердің тоңы деген метр 20 болған кезде, қазіргі жағдайда тек қана тоңның қалыңдығы 20-25 сантиметр. Бүгінгі күні барлығы қалыпты жағдайда десе де, сақтықта қорлық жоқ. Сондықтан алдын алу шаралары қарқынды жүргізілуде, дейді мамандар. Гүлнұр Беркенова, Нұрлан Күнашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Қару мен нысана көздеу өзге-өзге емес қыз балалар үшін оңай іс емес екендігі екі бастан белгілі. Бірақ соған қарамастан бүгін облысымыздағы орта және арнайы орта білім ошақтарының қыз балалары облыстық мылтық ату жарысында жақсы өнер көрсетті. Жарыс Кеңес одағының батыры Мәншүк Мәметованың атымен аталып, тәуелсіздіктің 25 жылдығына арналып отыр. Толығырақ тілшіміз Ақбота Болатқызы тарқатып берсін. Жарыс алаңынан шеберлігі мен ептіліктері қатар шыңдалған. Құралайды көзге атқан қыздар да табылды. Сайыс талабына сай, 3 адамнан құралған 68 топтың барлығы өз білім ұяларының намысын ұрауға парын салды. Шара мақсаты жас ұрпақты отансүйгіштікке, елжандылыққа тәрбиелеу және қаруды қолдану мәнерін үйрену. Бір қатысушыға 3 жаңа пробный деп айтамыз ғой. Сосын бесеуі мишень бойынша 8 нөмірлі мишень бойынша атлады. 5 оқтан атлады. Қатысушылардың 5 метрлік қашықтықтан пневматикалық мылтықпен нысанаға көздеп ату шеберліктерін қорғаныс саласының қызметкерлері мен ардагерлер қауымы бағалады. Айтулы жарыста бірнеше жыл қатарынан жүлденің бәсін бермей келе жатырған Құрманғазы атындағы САС колледжінің бірінші курс студенті Лаура Аянқызы осы жылда жеңіске үмітті. Ұйымдастырушы адамдарға алғысым шексіз, өйткені осындай батыр апамызды жыл сайын ұмытпай, осындай сайыстар ұйымдастырып жүргендеріне рахмет. Мен жыл сайын қатысып келе жатырмын, жыл сайын жүлделі орындар алып келе жатырмын. Үшінші жыл биыл. Бүгінде жаман емес результаттарым. Жарыс қорытындысына сай, командалық есепте 3-ші орында Ақжайық ауданы Абай атындағы мектеп гимназиясы қанағат тұтса, 2-ші орында Құрманғазы атындағы САС колледжі қанжығасына басты. Ал жарыстың бас бәйгесін Оралгаз, мұнай және салалық технологиялар колледжі еншіледі. Жекелей өнер көрсетуде 1-ші орында Құрманғазы атындағы САС колледжінің студенті Лаура Аянқызы жеңіп алса, 2-ші орында Оралгаз, мұнай және салалық технологиялар колледжінің оқушысы Камиля Сатқанова місе тұтты. Ал 3-ші орында Құрманғазы атындағы САС колледжінің студенті Жансая Шайдулина еленді. Ақбота Болатқызы, Дәурен Сембеев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгін өңіріміздің тәртіп сақшылары ерлермен қатар тізе қосып, еңбек етіп жүрген нәзік жандыларды көктемнің шуақты мерекесімен құттықтады. Ішкі істер департаменті сапында қызмет етіп жүрген әйелдерге министрлік атынан алғыс хаттар табысталып, құшақтарын гүл шоқтарына толтырды. Толығырақ келесі бейнематериалда. Салтанатты мерекелік шараға келген әйелдер бүгін ерекше көңіл күйде. Олар өз әріптестерін құттықтап, ерекше құрмет көрсетіп жатқанына қуанышты. Батыс Қазақстан облысының ішкі істер департаментінде 236 нәзік жанды қызмет етеді екен. Олардың арасындағы үздік мамандарға ішкі істер министрлігі мен ішкі істер департаментінің алғыс хаттары мен марапаттары табысталды.
соның ішінде полковнигіміз де бар, подполковнигіміз де бар. Сол себептен бүгін осы 8 мартына тамаша мерекенің алдында біз соларға рахмет айтып, марапаттап, ішкі істер министрінің бұйрығын жаңағы оқып, соларға грамотасын беріп, рахметін айтып, өзіміздің ішкі істер департаменті полковник Кабисатовтың бұйрығын оқып, оларды марапаттағымыз келіп еді осы ер азаматтардың атынан, полиция қызметкерлерінің атынан. Күн түн демей темірдей тәртіпке бағынып, әскери өмірдің ащысы мен тұщысына шыдай білген бұл азаматшалардың еңбек жолы оңай емес. Көктемнің алғашқы күндерінде осы қиындықтардан бір серпілетіні ханымдар халықаралық мерекені ғана тиісті деңгейде атап өтеді. Бұл біз үшін ерекше мереке, себебі жалғыз осы мерекеде ғана біз өзіміздің әйел екендігімізді сезініп, жан-жақтан толассыз құттықтаулар аламыз. Біз үшін басқа мереке жоқ. Бүгінгі шарадағы ән мен би барлық қошемет погонды әйел аналар мен қыз келіншектерге арналды. Эльмира Рахметшова, Айболат Жағыпар, Александр Гравриев, ТДК Хрыға, телеарнасы. Қаламыздағы Мечта электроника және тұрмыстық техника дүкені ұжымы қаламыздың барша әйелдер қауымын көктемнің ең шуақты мерекесімен құттықтайды. 8 наурыз халықаралық әйелдер мерекесінің құрметіне тек қана наурыз айының 4 мен 8 аралығында дүкенде орасан зор жеңілдіктер жарияланғанын қуанышпен хабарлайды. Жеңілдіктер акциясының келесі сюжетімізден көрелік. Мечта дүкенінде 7000-ға жуық тауардың кең таңдауы бар. Теледидарлар мен ұялы телефондардан бастап тоңазытқыш, шаңсорғыштар және салқындатқыш сынды басқа да қажетті техника 8 наурыз халықаралық әйелдер мерекесіне орай наурыз айының 5-і мен 8-і аралығында ауқымды жеңілдіктер жарияланып отыр. Сіз кез келген тұрмыстық техниканы бұрынғыдан да қолжетімді бағаға сатып алу мүмкіндігіне ие боласыз. Ол үшін тек Мечта дүкенінде өткелі отырған жеңілдіктер күнін жіберіп алмасаңыз болғаны. Магазин Мечта поздравляет с наступающим. Құрметті қаламыздың сұлу да ақылдарулар, ақжаулықты аналар, сіздерді мерейлі мереке 8 наурыз халықаралық әйелдер мерекесімен құттықтай отырып, барша жан армандаған жеңілдіктер науқаны басталғанын хабарлаймыз. Келіңіздер, біз сіздерді күтеміз. Білікті мамандар сіздің қалаған техникаңызды тартымды бағада ұсынып, сатып алуыңызға көмектеседі. Мечта тұрмыстық техника дүкені Сырымдатов көшесі 11 мекен жайында орналасқан. Құрметті телекөрермен, осымен әріптестерімізбен дайындалған бүгінгі күннің қорытынды жаңалықтары тәмам. Қадірменді ағайын, астарлы ақиқаттарыңыз болса, біздің телеарнамызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау, аман болайық. Ауа райының демеушісі Абадан мейрамханасы, банкет залы 300 адамға және 40-20 адамға арналған 2 VIP залы бар. Абадан мейрамханасы, Сырымдатов көшесі 53, телефон 25-68-55. Наурызға арналған ауа райы болжамы. Орал қаласында +1, +4. Ақтау қаласында +2, +6. Ақтөбе қаласында -2, +4 градус. Атырау қаласында +6, +13 градус. Көкшетауда сынап бағанасы -7, -5 шамасын көрсетеді. Қостанайда -4, -2. Қызылордада -2, +10 градус. Павлодарда -9, -1. Петропавлда -11, -9 градус. Талдықорғанда сынап бағанасы 0, +13-ке дейін көтеріледі. Тараз қаласында 3, 14 градус күн жылы болмақ. Өскеменде -11, -2 градус. Қарағандыда -11, -2. Шымкент қаласында +6, +21-ге дейін күн жылынады. Алматы қаласында +4, +10 градус. Ал елордамыз Астанада -11, -2 градус.